Баспанасы бар азаматтарға да 7-20-25 бағдарламасына қатысу құқығы берілген абзал. Мұндай ұсынысты бүгін үкімет отырысында Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің төрағасы Данияр Ақышев жасады. Тұжырымдауынша, меншік баспанасы болатыра көптеген отбасыларына қосымша баспанаға жет. Бұл қатарда тұрғын үй жағдайларын жақсартқысы келетін көппалалы отбасылар, балаларына жеке баспана сатып бергісі келетін ата-аналар, басқа өңірге қоныс аударғысы бар адамдар және тағы да басқалары жатады. Жалпы еліміз бойынша 7-20-25 бағдарламасы арқылы баспана алуға 8866 өтінім жазылыпты. 4997-сі мақұлданған, ал 1237-сі азаматтың өтінімі табысы жеткіліксіздігіне орай кері қайтарылыпты. Бағдарламаның сәтті жүзеге асуына аймақтарда 7-20-25 жобасы бойынша берілер тұрғын үйлер жоқтығы да ашық айтылды. Осыған орай 2018 жылдың соңында мемлекеттік тұрғын үй бағдарламаларына өзгерістер енгізіліпті. Ендігі жерде нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған үйлерде 7-20-25 бағдарламасы бойынша тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы сатылуы мүмкін. Ұлттық банк төрағасы жасаған бұл ұсыныстар апта соңына дейін жіті талқыланатын болды. Премьер-министр жауапты тұлғаларға шешімін жұмаға дейін шығаруды тапсырды. Бірінші бастама бойынша жұмысты жалғастыру қажет. Асқар Ұзақбайұлы, Данияр Талғатұлының тарапынан айтылған ұсыныстарды осы аптаның соңына дейін қарап, жұма күні шешімін шығаруымыз қажет. Қабылдаймыз ба, қабылдамаймыз ба? Өйткені шын мәнінде де біраз кедергілер бар, оның бәрін жойып, биылғы жылы осы бағдарламаның жүруін жылдамдатуымыз қажет. Текелге биыл сапалы ауыз су беріледі. Сонымен қатар ұзақ жыл қала экологиясын нашарлатып келген бұрынғы комбинат қалдықтарының қоймасы жойылады. Көп жылдан бері көпшіліктің көкейін тескен қос мәселе облыс әкімінің қолдауымен оң шешімін таппақ. Алайда қазан айынан қала жұртының мазасын алған тағы бір проблема туындап отыр. Кенді шаһар тұрғындарының өтініші мен пікірін тілшіміз тыңдап қайтты. Текелі тау-кен өңдеу кешені іске қосылғалы осы бірін тұрғындардың тыныштығын бұзды. Халық жергілікті билікке шағымданайын десе, біріншіден мыңға тарта адам тұрақты жұмыс тапты, екіншіден қалада тіршілік жанданды. Десе де 24 сағат мазан алған гуіл көпшіліктің көкейтесті мәселесіне айналды. Бұл туралы Металлург шағын ауданында өткен қала әкімінің тұрғындармен кездесуінде айтылды. Комбинаттан ұшқан газ қалдықтары қолқаны қабады. Үнемі гуілден құлақ тынады. Осы мәселені қалай шешуге болады? Бұл жобаны іске қосарда бұрын комбинат иелері оның шектен тыс гуілдемеуі басқа да сипаттарын құзырлы органдармен келісіп бекіткен болады. Мүмкін олар жобаны соңына дейін жеткізбеген болар. Қазір бір ғана домна пеші істеп тұр. Енді бірінші 90-ның аяғында екіншісі іске қосылады. Сонда бұл мәселелер қысқартылады деп сенемін. Бұл туралы мен кешен басшыларымен кездесіп, мәселені көтереміз. Сонан соң сіздерге жауабын беремін. Есепті жиында тұрғындар негізінен жеке басқа қатысты сұрақтар емес, қаладағы қордаланып қалған қоғамдық мәселелерді көтерді. Біздің балаларымыз осы спорт сарайына жаттығуға келіп, 19 күннің шамасына шабыстайды. Сол себептен біз автобустың уақытын кешкі сағат 7-ге ұзартса деген өтінішім бар. Автобустардың жүру кестесін қайта қарай. Мектеп оқушылары мен кәсіпорын жұмысшылары кешкі уақытта үйлеріне қайталмаса, ондай бағыттың қажеті қанша. Тездетіп жүру кестесін сағат 19:00-ге дейін ұзартыңдар. Тап осындай текеліде қанша жылдан бері шешімін таппаған екі мәселе болған. Оның бірі су, екіншісі қала орталығындағы бұрынғы комбинаттың қалдық қоймасы. Бұл қос проблеманы шешу жұмыстары былтыр басталды. Облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, 4 су ұңғымасы қасылды. Суы ішуге жарайды. Биыл құбыр тартуға қаражат сұралады. Сонымен қатар қалдық қоймасының құжаттары да дайын. Тиісті қаржысы бөлінген. Ол да биыл шешімін табады дейді қала басшысы. Былтыр қолға алынған ауқымды істердің бірі шаһарды газдандыру жұмысы. Текел мен Талдықорған арасында үлкен қысымдағы газ құбыры тартылды. Текелге келіп тұр, текелдің ішкі газды тарату құбырларын салып, бұған инвесторлар бар, инвесторлар жұмыстарын жасап жатыр. Былтыр 400 миллиондай қаражат бөлініп, өздерінің алты көшедегі 1000 квадрат метрге дейін газопровод салып отыр. Бүгін таңда 27 үй қосуға дайын тұр, сонымен бірге 350-ге газопровод келіп тұр. Мынау инвесторлар уәде беріп жатыр, ақпан айының басында газ болады деп. Кенді шаһарда былтыр 20 миллиард теңгенің өндірістік өнім өндіріліп, соның 2 миллиардтан астамы мемлекет қазынасына аударылды.
қалаға 6-6 миллиард тенге инвестиция тартылса, туризм саласында 15 миллион тенгеге жабық бассейн салынды. Шахар тарихында бұрын соңды болмаған нысан мемлекет пен жекеменшік әріптестік негізінде бой көтерді. Биыл сондай-ақ Текесу тау шаңғысы базасына инфрақұрылым жүйелері тартылмақ. Жалпы туризм текеліні түлеткен шойын өңдеу кешенінен бөлек қалада кәсіпкерлік өркендейді. Елдегі ең ұзын Қонаев көшесі абаттандырылып, көгалдандырылады. Коммуналдық шаруашылық істері ілгерілеп, кәріз құбырларын жаңарту, жолдарды жасау жұмыстары жүйелі жүргізіледі. Ең бастысы, екінші домна пеші іске қосылып, тағы 500-ге тарта адам тұрақты жұмысқа тұрады. Жазира Исаева, Жасулан Шынкенже, Жетісу телеарнасы.